Қайырлы күн достар, есім Ұлан Құрманғалиев, бұл сағат таңдау каналы. 100 мың теңгемен қандай кәсіп бастауға болады деген сұрақты мазалап жүрген адамдар болса, бүгінгі видеоның соңына дейін көріңіздер. 100 мың теңгемен бастайсыз және де күндік табысыңызды 20-30 мыңға дейін апарасыз. Қарапайым қалаларда, аудандарда, ауылдарда конкурент жоқ салалардың бірі. Міндетті түрде бұл саламен қалаға кіру міндетті емес. Ауылда болса да, ауданда болса да, қалада болса кез келген жерде бастайсыз. Көлік бар жерде, кішігірім тілді айтқанда ақша бар. Сондықтан полировка фарсаласын бүгін сіздерге түсіндіретін боламыз. Жалпы аз ақшамен аз мүмкіншілікпен кәсіп іздеп жүрген адамдар болса, осы видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Бұл кәсіп арқылы айына 1 миллионды, 2 миллионды өзіңіз қалаған суманы табуға болады. Ол жайлы бүгін біздің кейіпкеріміз 7 жылдық өзінің тәжірибесімен бөлісетін болады. Ассалаумағалейкум, біздің бізді кейіпкеріміздің есімі кім? Ассалам, Еркінжан болады. Еркінжан деген бауырымыз Қытайдан келген қазақтың бірі, қандастарымыздың. Қытайда өзіңіз детейлікпен айналыстыңыз. Иә, иә, иә. 7 жыл болды. 7 жыл бойы Қытайда сол жұмыспен айналыстыңыз. Машинаны сәндеумен, әрлеумен, тағы да басқа. Соның ішінде полировка фар деген қосымша бір кәсіптердің бірі, дұрыс па? Полировка фар, құрметті достар, білесіздер ме, білмейсіздер ме? Пайдасы жақсы, сұраныстағы жақсы салалардың бірі. Және де көлік көп қазіргі заманда, жақсы көлік болсын, жаман көлік болсын, ескі көлік болсын, жаңа көлік болсын, кез келген көліктің фарлары тұманды болып, мутный болып, жарық шығаруын азайтады да, негізгі проблема сонда. Негізгі 30%-ке кемітеді. Мысалға сіздің фарыңыз 100 метрге түсетін фар болғанда, уже мынау 60%-ға, 60-қа или 70-ке түсіреді, нашар болады. Енді бір фарды жасап қанша теңге, ең арзан бағасы және ең қымбат бағасы? Ең арзан бағасы уже 6000 теңге бір машинаның. Ең қымбат болғаны 15 мыңға да шығады. 15 мыңға дейін барады. Үлкен машинелер бар, келмейтін жерлері бар. Өзіңіз қайғыла дайналсасыз бұмен? Бұнымен қазір Алматы облысы Жаркент қаласында. Негізі қазіргі жағдайда уақытылы айланысып жатырмын бұл жұмыспен. Өйткені бұл жұмыс маған негізгі өзімнің кәсібім бұл. 7 жылдан бері істеп жатқан кәсібім. Қазақстанға көшіп келу байланысымен уже осы жаққа. Кәсіп таппадық. Бір, екіншісі сіздерде байқап тұрған шығарсыздар. Мен тілімнен де сәл кемістіктеу бар болып жатыр уже сіздерге. Иә. Сол себепті бұл жерден келіп дұрыстап бір бизнес қылып аша алмадым. Бірақ та бұл жұмыс бірінші ойлағанда мен келдім өзім Қазақстаннан машина алдым уже машинам состояниесі әдемі. Бірақ именно осы фарына келген кезде көңілім толмады. Минус болды. Минус. Сап сары болып кеттім. Вообще сарғайғанда қағаздай сары болып кеттім. Полировка таба алдыңыз ба? Таба алмадым. Ол 7 жыл бұрын ба? Жоқ, уже осы 2019 көшіп келгенде Қазақстанда. Таба алмадыңыз ба? Таба алмадым уже. Алматы, Барахолкіде болдым, уже ана жерде бар, мына жерде бар дейді. Сосын бір адамдарға істеттім. И істегенде олар тек қана өстіп, наждакпен ысты, сосын пластмасса ғой, тандировка деген нәрсе бар ғой. Осы жақта солай дейді екен. Соны шаптап береміз деді. Уже ол болмайды. Ол шаптадыңыз, 2 жыл, 1 жыл ары кетсе. Иә, жабыстырған. 1 жылдан ол бәрібір ол пластмасс қой. Күнге морид су тиеді, уже өрмек үшін торықсап, шытап-шытап, жарылып-жарылып кетеді. Уже жалпы болмайды дейсіз ғой. Жалпы болмайды. Енді қазір сіздің артықшылығыңыз жайлы айтыңызшы. Мысалы, сіз қанша уақыт кепілдік бересіз полировкадан? Мынаған аз дегенде 5 жыл, кем дегенде 10 жыл гарантия береміз. Процесс работает, түсіндіріп өтейік. Құрметті достар, енді полировка фар деген кез келген фарды тұман болып, мутный болып, жаңағы бұзылып 30-40%-ке дейін жарық түсуі сапасы түсіп кеткен кезде жасайтын жұмыстардың бірі. Бұл кішігірім бір услуга десеңіз болады. Бұны өзіңіз сабой алып жүрсеңіз де болады, гаражда істеуге болады. Кез келген вулканизацияның жанында және де бір эстоның жанында ашып қойып істей беруге болады. Күнделікті табыс қанша теңгеге алып келе алады? Мен енді осыны алып келдім, өз машинамдікі жуып алдым, уже мынаны қымбат қалып келгем аппаратты. Сосын жуып алып түсінім, бұны не мен бизнес қылмасқа деп өзім кішкене ғана реклама жасадым, вулканизацияға барып шаптап қойдым. Жаркентте. Иә, астына телефон нөмірім жазып. Уже бірінші күні звондады, бір машина келді, жарайды деп барып жудым жай ғана. Оның артынан келген кісілер, мысалға доңғалақ алмастыратын кісілер болады екен. Негізі қанша машинаға дейін істедіңіз бір күнде? Арт-артынан келіп отырды, уже бірінен көй бір көрді. Негізі аз дегенде 15 машина істедім. Ал негізі жоқ дегенде күнде қанша машина келеді? Енді жоқ деген күн аз дегенде 5-ау, әй көп келеді. Негізі жалпы біздің Қазақстанға салыстырып айтқанда машинаның парының барлығы негізі 90%. Құрметті достар, тура осы сала бізге келмес бұрын біз нарықты бізде бір зерттедік. Лаборатория прозрачный фар деген ресейден келген франшиза бар, бағасы 1,5 миллион теңге тұрады екен. Өзіңіз көрдіңіз ба, көрмедіңіз ба? Қазір YouTube-қа болмаса Google-ға Банаплан сайтына кірсеңіздер, лаборатория прозрачный фар деген франшиза бар, тура Россиядан келген. Тура аппараттарда бір айырмашылық жоқ, ең бастысы франшизаның басы 1,5 миллион теңге. Оған сізге тура осындай бір сандық кішігірім құралдар береді десе болады. Ол франшизаның артықшылығы ол сіздерге химияны жиі өздері поставлять етіп отырады. Олардың химиясының артықшылығын түсінбедім, бірақ қазір уақытта біздің бауырымыздың, ағамыздың химиясы жайлы сұрайтын боламыз. Бірақ сіздікі 1,5 миллион тұра ма сіздің
сатып отқан кәсібіңіздің бағасын айта кетсеңіз, ең бірінші. Бұл қазіргі алып келгендегі бағасы 98 мың. Теңгеге тиіп тұр. Иә, теңгеге тиіп тұр. Алып келгенде емес, сатылатын бағасы жалпы 98 мың теңге алам деген адамға толыққанды осындай комплект береді. Бұл комплекттің ішінде химия бар, наждак бар, одан кейін прикуриватель, сондай бар да. Одан кейін мынау өзінің термосы, термосы дейді уже, қыздырады, ток арқылы қызады. И бұл ток, үйдегі токқа да істетуге болады. Если машинаның аккумуляторына қысып істетуге де бола береді уже, мынаған токтың көп керегі жоқ уже. Өзіңе тасшылдың керегі жоқ. Жалпы 98 мың теңге бастауға болатын кәсіп, қазір сіздерге процесс бойынша көрсетеміз. Процесс бойынша көрсетпес бұрын, жалпы машина келген кезде ең бірінші жасайтын қимылыңыз қандай? Яғни машина келді, ең бірінші жаңа сіз су өткізбейтін не бумажный скотч сол процесті түсіндіріп кетесіз бе ең бірінші? Айландырып чаптап шығамыз полный. Енді ол процессті қазір түсіндіріп жіберсем де болмайды уже, мен балаларға ішкерлей үйретуім керек болады. Процесс бар, жаңа қосып жібереміз ғой видеоны, айта беріңіз. Жақсы, біріншісі алдымен чаптап шығамыз полный, өйткені мына краскасын сызып кетпес үшін. Краскасын мына жақтарға тиіп кетпес үшін, зақым келтірмес үшін. Екіншісі құм қағазбен бастап істейміз. Бұнда бізде наждакты, наждак қарапайым өзімізге танымал наждакпен де істей беруге болады. Иә, иә, иә. Болмаса жаңа ағамыз айтқандай құм қағаз десек те болады. Одан кейінгі болмаса қолмен істесеңіздер болады, болмаса екінші вариант бізде автомат түрі, бұның аты қалай, наждачный аппарат па? Наждачный аппарат десе де болады. Бұлмен де істеуге болады. Бұның да бағасы өте қымбат емес, арзан тұрады. Болмаса негізі ручной істеген, қолмен істеген сапалырақ деп отырсыз ғой. Дұрыс, дұрыс, өте дұрыс. Бірінші адам істеген адам қолмен істеген дұрыс. Біз енді бәлен жыл болды істеп жүрміз, үйреніп алғанбыз да уже. Мынау техникасы жері, сіз жаңа қол, жаңа істеп аласыз. Тайып кетіп мынаған шықпесе уже мынаны сызып кетеді краскасын. Яғни пайда емес, минус қашасыз дейміз ғой. Иә, иә, иә. Уже ол кезде қолмен былай істей берсе болды, кәдімгідей наждак. Бұның енді қағаздың түріне қарайды, машинаның фарына қарайды. Фар өте көне болып жатқан жағдай, сарғайып кеткен жағдайда алты түрлі қағазбен сызып шығамыз. Алты түрлі наждакпен сызып шығамыз. А если жай ғана болса, сәл ақшылдау, сарғыштау болған болса, уже ол кезде төрт қағаз, бес қағазбен шығаруға болады. Бір келген көлікке қанша уақыт кетеді? Жарты сағат, көп болғанда жарты сағат. Ең көп болғанда жарты сағат. Ең көп болғанда жарты сағат. Основном сонда жаңағы наждакпен жұмыс біраз уақыт алады. Иә, иә, сол. Яғни бумажный скотчты түгел айландырдық, наждакпен жұмыс істедік. Және де өзіңіз айтып кеттіңіз, бір литровый су болса қолымызда, сонымен ары қарай жуып отырып істейміз да, процессін көретін боласыздар ары қарай. Жуып отырып істейміз. Одан кейін кебу қағазбен міндетті түрде сүртіп отыру керек, тряпкамен болмаса. Май болмау керек. Одан кейін ең соңғы процесіміз, қазір көріп тұрсыздар, мына бізде Lexus машинасы көлігі, фарлары қазір қандай мутный болып тұрған. Енді бұны сіздер қазіргі пешпен қыздыру арқылы таптазалап шығарасыздар. Химикатпенен булау арқылы, уже буменен. Жеті жыл ма, қанша, бес жыл кепілдік беремін дедіңіз ба? Он жыл кепілдік берсем де болады бұған, гарантия. Өйткені машинаңыз он жылға шейін уже басқа жер тозбаса, тек осы фар тозбайды. Күндік пайданы енді былайша дейік, жасы 15 істедім деп отырсыз. Жоқ дегенде бір машинаны 6 мың таптық десеңіз, күніне 70-80 мыңға дейін табуға бола ма? Енді ол әдетте табады менің ойымдашы. Өйткені қандай машина көп біздің Қазақстанда, жалпы Қазақстанда. Бір, екіншісі көне машина, бәрін фарына шығарып машина көп бізде, одан кейін. Иә, иә, иә. Жаңа машиналар да жасатады ғой негізі. Уже болады, мысалға 5 жыл болған машина негізінен сарғаяды. Сосын жаңа өзіңіз айтып отырсыз, Алматыны қарадым, тексердім деп. Детейлинг центрлерді Алматыда табуға болады. Оның бағасы шынымен өзіңіз айтқандай 15 мен 30 мың теңгенің арасында қымбат кетеді. Бірақ былай негізі көп жерлерде таппайсың да, полировка, фар деп іздесең. Ал енді жаңағы Ресейдің франшизасы бір екі жерде бізде орналасқан, хабарласып та көрдім мен бір екеуіне. Біреу OLX-та өзінің бизнесін толыққанды продажа қойған, біреу Алматы қаласында істеп жатыр екен. Өйткені олардың шарттары бойынша химияны солардан ғана алып отыру керек, және олардың бағасы өте қымбат. Сондықтан олардан алған франшиза невыгодно болады. Енді бұл 100 мыңның ішіне химия кіре ма? 100 мыңның ішіне ма? Иә, химиясы да кіреді. Бұл химия қанша көлікке жетеді? 80 көлікке жетеді. 80 көлікке жетеді. 80 көлігіңді былай есептесеңіздер 460 мың теңгедей болады екен. Яғни 100 мың теңге алған бизнес алған бағаңыз болса 460 мың теңге пайдаңыз. Әрине сіз жарнама жасап клиентті жақсы тарта алған жағдайда, және де дұрыс локация таңдаған кезде. Одан бір клиентке кем 30-40 минут уақыт кетеді, ол жұмыс процесін сізге толыққанды ағамыз өзі үйретіп көрсетеді. Онлайн, офлайн формат, кез келген форматта көрсете алады. Және де өзіңіз бұл кісіден 100 мың теңге пакет алсаңыз, тура осы оборудование. Енді бұл кісі неге сатып жатыр? Өйткені осымен айналып жүр. Сұраған адамдар көп, өзі айтуы бойынша келген екі клиенттің біреуі аппаратты сатып сатасың ба деп сұрақтар болған. Өзіңіз Қытайға барып тікелей алып келе жатсыз ғой негізі. Иә, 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 Қытайдан уже. Мен осыны процесті өзім бастағанда, басында жай ғана бастадым ауылда, енді Жаркент қаласында. Кейін қарасам, бұл негіз Қазақстанда жоқ өнім болды.
Бұл неге біз істемеске деген идеямен, енді өзіміз со жақта көп байланысты, бұрын істеп жүрген жұмысымыз қай жерден алу керек деген білеміз жо. Қазіргі жағдайда бізді 15 аппараткен алып келіп отырмыз жо. Енді бұны жол ұзақ кетіп жатыр, кейінгі жағдайлар керек болып жатқан жерде аэрофламмен біртұтаса келетін болады. Сосын химияны өздеріңізден алып отырмын, біткен жағдайда. Иә, бізден алып отырмыз. Химияда проблема болмай ма? Жоқ, жоқ, проблема болмайды. Өзіміз оған. Құрметті достар, қазіргі уақытта дәл бұл кісінің қолында 15-ке жуық наличие тұрған осындай аппарат оборудованиялар бар, олар прикурительмен қосымша тұр. Енді алам деген адамға 15 адамға қосымша рассрочка да қалыптастырған. Кәсіп ретпен алсаңыздар да болады. Және де тікелей наличка алсаңыздар да болады. Кез келген өздеріңізді қалауыңызбен аласыздар. Мына номерге хабарлассаңыздар, толыққанды ақпаратты түсіндіреді. Тура осы саланың енді 100 000 теңгеге турасында дайын кәсіпті Қытайдан келіп отқан арзан бағада таппайсыздар деп ойлаймын. Және де химиясына бұл кісілер өздері 5 жыл 7 жылға кепілдік беріп отыр. Машинаны тазартатын бұл ең бірінші наждак емес, су емес, бұл оның химиясы. Ал енді жұмыс процесін қазір көрсетіп жібересіз бе? Жарайды, көрсетіп. Допосты суреттерді көрдіңіздер, енді қазір де көріп тұрсыз, фархандап тұрған. Енді по процесім жұмысты көрсек. Мынау негізі өлшемсіз құя беріңіздер, ұжаншылық құйып. Мынаны қайта істетуге болады, уже бітпейді. Қайтадан ішке құя салуға болады. Иә, бола береді, қайта құя саламыз. Қазір мен істету барысында сіздерге көрсетемін. Қазіргі жағдайда көбірек құйып алдым уже. Негізі қайта-қайта істете берген зат болғаннан кейін бұны көбірек азырақ деп ойлану керек жоқ. Уже өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша құясыздар. Тез қызып үшін енді көбірек құймаңыздар, аз құйыңыздар. Қазіргі қанша уақыт қыздырасыз бұны? Кесе 1 минут, 2 минут кетеді, өз жұмынан басынан бастап фар шығады, сол кезде болады. Көріңіздер ме, мынаның бас таза оригинал қытайский бас осының істетілетін. Әдеттегі басқа шетелге шығып жатқан, біз енді сол жақтан келдік уже, мен айтарым, ол жақтан келген заттардың көбін сіздер айтып жатсаңыз, қытайский деп, негіз жалған зат деп. Бірақ та негіз ол жақтың өзінде таза өнім болады. Негіз біздің істетіп жатқанымыз міне осындай таза өнімдер. Таза оригинал қытайша іске жазумен полностью да. Ал енді шетке шыққандардың көбі жалған заттар шығып жатады енді елдер. Сапалы. Иә, иә. Мына таза фермадан шыққан заттар гарантия береміз. Если сіздер тауып аласыздар, может, қаладан іздеп табарсыздар, бірақ ол дәріге гарантия жоқ. Өйткені мен білмеймін ол дәрінің қай жерден келіп жатқанын. Мынау таза фермадан келген дәрі сертификатымен толығы бар. Клиенттер риза, жалпы бәрімізде болды дейсіз ғой. Екі жұмыс істеп жүрміз. Если мына жағдайда фарды жасау барысында клиенттің, мысалға машинаның иесінің көңілінен өтпей қалған жағдайда он тиын алуларыңызға мысалға болмайды. Клиент ақшаны қайтарып беремін десеңіз, да. Нәтижеге риза болмасаң, ақшаны толық қайтарып беремін. Мысалға сізге бір клиент, сіз істетіп жатқан адам, уже осыны істеп жатқан адам, мен сізге үйретемін. Үйрету процесс барысында уже бір клиенттің көңілінен жақпайтындай жағдай болса, фарын дұрыс тазалай алмай қалсаңыз, ол бірінші өзінің технологиялық жақтан іздеңіз, екіншісі дәрін жағынан іздеңіз. Если дәрін жағынан болып жатқан жағдай болса, клиентке ақшаңызды қайтарып беріңіз, мен сізге ақшаңызды қайтарып беремін толығыменен. Егер риза болмаса, сосын жаңа бір жағдай болды деп отыр, бір кісі келді, жаңа фар алған, екіншісі бұрынғы фар, енді сынақтан ДТП болады, тағы да басқа, ол фарын жаңа 40-50 мыңға жаңа фар алған, мына жағы бұрынғы фар тұр, бірақ екеуінің арасында айырмашылық жер мен көк дейді, мынау жаңасы, мынау ескісі. Тура осылай кепілдік берген, тура ана фарын дайып жасап беремін, бірге бір. 5 мың теңгеге істедіңіз. Жоқ, ол кезде 10 мың теңгеге істедім. Мысалы, ол 40 мың мына жағы. Ана жағы, бір жағы 40 мыңға салған, енді екінші жағында алмастыру үшін 40 мың төлеу тұр. Оған ол шыдамайды, енді әрқандай семьяның жағдайына қарап. Сосын мен сізге 10 мыңға істеп берейін, анау күйінше шығарып беремін. Бірдей қып беремін. Если бірдей болмаған жағдайды, мен ақша алмаймын деп алмадым мысалға клиенттен. Жасай алдыңыз ба? Иә. Қазір көресіздер. I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving, I need loving. Meet myself in enough. It's like being a doctor or crushing heart. I want you to know how bad it hurts. You're keeping me silent along my heart. Oh, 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 I am dreaming of me now. Дәріні ішіндегі химияны тамыз баса фарға. Иә, мына айнек фарды ойып түсіп кететін жағдай болады. Ол жағында бақылау керек дейсіз ғой. Бұл негізі өте күшті. Мен сіздерге айтып отырмын ғой, 1,5 миллион дегенші. Тура осындай қарадым ғой тағы да.
я скандарин, не, я сам докажу, что ты киллер. Чарам, скидки Құрметті достар, енді өздеріңіз көрдіңіз, процесс бойынша шыны керек өзімізде бұлай болады деп күтпедік, бірақ өте әдемі шықты. Шынымен клиенттер риза болады, өзіңізде риза болады, жалпы алған ақшаңызды шынай түрде алсаңыз болады. Одан кейін, полировкадан кейін қолмен ұстауға болмайды дедіңізді. Бір 3 минут ары кесе, қазір 5 минут шығар. Уже мен қазір қолмен ұстауға болмайды. Болмайды. Екіншісі, одан кейін ішіндегі дәрі, химия. Бір тамшы болса да капилля фарға түсіп кетуге де болмайды, тамып кетеді. Иә, там кесу жойып кетеді. Фарды ойып кетеді ме? Иә, иә, фарды ойып. Иә, қолғаш. Әй, іштеме алмайды. Қолғаш қандай зиянжылығы? Зиян жоқ жағдайда мен қолма құйып көрсетсем, түш тәсір болмайды. Қол кеге жұмыс. Не? Қол қайыр. Не? Ешқандай тәсір. Қандай зияны жоқ? Қорқамыз. Ешқандай зиян жоқ. Бұл тек қана өзінің реакцияласатыны. Тек қана сол немене реакцияласады. Иә. Енді азақшамен бастаймын деген адамдар болса, жалпы бұл енді локация жа өзіңіз айтып отырыңыз. Вулканизацияның жанында болған дұрыс, Эстон жанында болған дұрыс. Автоцентрдің. Және де автоцентрлардың жанында жүрген дұрыс. Және де өзіңіз бір точка ашпасаңыз да болады. Полировка, фар деп ашсаңыз да клиенттер міндетті түрде келеді. Одан кейін қазір мысалы біз Талғар тұрамын, өздеріңіз де білесіздер. Талғар бойынша жа балалардан сұрап отырмын, машина жасайтын, машинада ремонттап жүрген жігіттер. Талғардың өзінде осындай полировка, фар жасайтын жер жоқ. Алматы қаласын таппасаңыз, яғни конкурент жоқ кәсіптердің бірі десек те болады. Yeah. Бұған дейін ешкім үйретпедіңіз бе? Енді шешім қабылдадыңыз ба? Осы, қазіргі шешімім осы. Өйткені бұл шығыстың жұмысы көбінде сол жақта көп жүреді бұл жұмыс. Әрқандай адам фарының әлсіздігінен қорқып түнде жүргенін қорқады мысалға. Именно осы фарының жағдайынан талай аварияда болады. Көп жағдайлар енді Құдай сақтасын одан. Негізгі біз кішкентай нәрсеге көңіл бөлмейміз, көңіл бөлетін болсақ, оның ар жағына үлкен деген нәрсе жатыр. Құрметті достар, енді қысқаша айтарымыз, 15 штук бар қолында, толыққанды чайнигімен, қыздыратынымен, химиясымен, прикурительмен түгел береді аппарат. Қосымша обучение береді. Одан кейін жалпы сізді толыққанды үйретеді. 15 штук бар алам деген адамға ертесақ салып жіберуге дайын. Рассрочка бар, каспирет бар, енді төлеймін дегеніңіз кез келген форматта төлеулеріңізге болады. Қалған енді алатын адамдар енді міндетті түрде заказ береді, Қытайдан келгенше біраз уақыт алады. Сондықтан бар товарды қолда тұрған затты алсаңыздар болады. Конкурент жағы мүлдем нөл, бағасы өте төмен. Басқа бизнестермен салыстырғанда тура осы фарға қатысты. Бағасы 15 есе төмен түсек болды. Және де бір кішкентай мына құмырада химияңыз кемі 80 машинаға дейін, 80 көлікке дейін жететсек болады.